Саламатсыздар, қалдарыңыз қалай? Апайымызға келіп. Саламатсыз, апай. Ал сізге. Ой, айналайын. 84 жылы бірінші сыныпқа барған кезде сіз өзіңіз оқыттыңыз ғой. Ауылдан келген қап-қара қара балдарды. Қалайсыз, жағдайыңыз қалай? Енді осы кісілердің тәрбиесін алғаннан кейін қаншама азаматтар өсіп жатыр, біреуі де жаман болып жатқан жоқ. Менің балдарым, мен мақтан тұтамын балдарыма. Сіздің еңбегіңіз зор ғой. Қаншама бала тәрбиеледіңіз. Сол үшін де ауырмаңыз, деніңіз сау болсын. Сау бол, айналайын. Аққасамды берейін, дені сау болып, Алла сау, аман жүрсін, сау болсын. Өмір жасы ұзақ болсын. Еңбегі жемісті болсын, қайда жүрсін, аман жүрсін. Өзіңнің таза еңбегіңді көрсете бер, көре бер, аман бол. Әумин. Әумин.